Армысыздар, құрметті Ақжайық арнасының телекөрермендері. Қазақстан инновациялық және телекоммуникациялық жүйелер университеті мен Орал қалалық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығының ұйымдастыруымен өтіп жатырған білімдер додасы зияткерлік сайысының жазғы маусымын бастаймыз. Ендеше бүгінгі университеттің командамен таныс болыңыздар. Білімділер додасы жобасы жазғы маусымының алғашқы ойынында өнер көрсететін білімін сынақтан өткізіп, жүйріктер қатарынан көрінуді қалайтын командамен таныс болыңыздар. Құрамында Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің Қазақстан Республикасы тарихы кафедрасының оқытушысы Есеналин Ақылбек Ғабиденұлы. Дене шынықтыру және спорт мамандығының магистры, Тайын кибердебат клубының жетекшісі Қажкенов Оралхан Арманұлы. Орал білім оқу орталығының математика пәні мұғалімі, халықаралық күлтегін дебат турнирінің үздік спикері Мақсұтов Арнұр Мәулетұлы. Орал жастары волонтерлық қозғалысының көшбасшысы, Батыс Қазақстан агротехникалық университетінің студенті Рашидова Ақниет Мейірболатқызы. Ұйғыр мәдениет орталығының жастар қанатының төрағасы Муталипов Ильяр Мұсажанұлы. Және де топ капитаны Жас Отан жастар қанаты Батыс Қазақстан облыстық филиалының төрағасы төрағаның орынбасары блогер Шамғалиев Ерлік Мерекеұлы. Сайысқа қатынасушыларымыз орны жайғасса, сәттілік тілейтін боламыз. Олай болатын болса, алғашқы кезеңімізді бастаймыз. Бірінші кезең. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Көңіл-күй барлығы тамаша. Олай болатын болса, алғашқы сұрағымызды бастайтын боламыз. Нөмірі 22-ші. 1904 жылы өткен Сент-Луистегі Олимпиада ойындарында қызықты деректер көп тіркелді. Оның бірі жүгіру марафоны бойынша. Сол жарыста Фредерик Лордс алтынға ие болды. Бірақ оның құйтырқы әрекеті баршаға аян болғаннан кейін оны комитет өмір бойына жарыс жолынан тыс қалдырды. Кейіннен жеңілдік беріп, 3-4 жыл уақыт өткеннен кейін спортқа қайта оралуға рұқсат етті. Сіздерге жолданатын сауал, Фредерик Лордс қандай құйтырқы әрекетке барды? Уақыт кетті. Сұрақты тез айтқаннан үлгермейді. Сұрақ қайталайсыз ба? Кешіресіз. Я кішкене. Сұрақты қайталап өтсек. 1904 жылы өткен жазғы Сент-Луистегі Олимпиада ойындарында қызықты деректер көп тіркелді. Соның бірі жүгіру марафоны бойынша. Сол жарыста Фредерик Лордс алтынға ие болды. Бірақ оның құйтырқы әрекеті баршаға аян болғаннан кейін оны комитет өмір бойына жарыс жолынан тыс қалдырды. Кейіннен жеңілдік беріліп, 3-4 жыл уақыт өткеннен кейін спортқа қайта оралуға рұқсат етті. Фредерик Лордс қандай құйтырқы әрекетке барды? Так, марафон деген ең алдымен ұзақ қашықтық қой. Ұзақ қашықтық 20, 40, 50, 60 кете береді. Енді қандай құйтырқы, енді жүгірудің орнына может бір велосипедпен. Мынандай бар да, бұрында старт барғанда олар тұрып жүгіретін еді. Высокий старт. Тұрып. Ал ол может қазіргі таңдағы еңкейіп жерге жүгіретін, ол сондай да болуы мүмкін. Жоқ, ол марафонда без разницы, ол деген ең алдымен фиништан өтті. Марафон деген сөзге тоже жоқ. Топинг деген жоқ па? Топинг. Немесе екі егіз болған шығар. Өзінің орнына сол егізін может иә, егіз болып мүмкін орнына. Бірақ енді мына жерде Фредерикке жақсы нәрсені айтып тұрғанда. Ол Фредерик дегенде оның ағасын айтып тұрған жоқ, сол ана бір кісі қатысты ғой. Так, давайте. Орнына басқа біреу де қатысуы мүмкін деген секілді, да? Давайте. Марафон деген сөз болмайды. Жүгірудің орнына басқа біреу. Уақыт өз дәрежесіне жетті, Ерлік мырза. Бұл сұраққа кім жауап береді? Оралхан. Бізде әлі 20 секунд бар. Құлағымыз сізде, Оралхан мырза. Міне уақыт. 20 секунд болды, өтіп кетті. Болды ма? Енді бітті. Бізде жауап беретін спорт саласы бойынша Оралхан мырза жауап береді. Сұрақ қайталайсыз ба? 1904 жылы өткен жазғы Сент-Луистегі Олимпиада ойындарында қызықты деректер көп тіркелді. Соның бірі жүгіру марафоны бойынша. Сол жарыста Фредерик Лордс алтынға ие болды.
бірақ оның құйтырқа әрекеті баршаға аян болғаннан кейін оны комитет өмір бойына жарыс жолынан тыс қалдырды. Кейіннен жеңілдік беріп, 3-4 жыл уақыт өткеннен кейін спортқа қайта оралуға рұқсат етті. Фредерик Лордс қандай құйтырқа әрекетке барды? Фредерик Лордс. Оралхан мырза, құлағымыз сізде. Фредерик қандай құйтырқа әрекетке барды, я? Оның алдында да негізі осындай 1904 жылғы олимпиада келген болатын. Жапон спортшысымен ол кезде өрмелі өтті. Мына жерден қолмен өрмелеп жүгіріп кеткен тағы келмейді. Сондықтан да екі вариант бар жалпы. Біреу деген жүгірудің орнына жолды қысқартып төте жолмен бару. Екіншісі деген мысалы жарты жолдан өзінің егізін істеп, сәйкесінше мысалы Фредериктің өзінің егізі арқылы жеңіске жету деген сияқты. Бізге нақты жауапты атап өтсеңіз, өзіңіз таңдаған. Қай вариант өзің айтамын, марал. Өзің есеуіңізге сүйеді. Сізге сені өтті. Оралхан мырза, құлағымыз сізде. Бұл сұрақтың жауабы қалай болады екен? Екінші жауапты нұсқаға сүйенгім келіп отыр. Екі егіз, яғни жарты жолдан өзінің егізін алмастырып, сәйкесінше оның орнына басқа бір жүгіріс шықты, бірақ атақ алтынды сол Фредерик алды. Жауапты қабылдадық. Өкінішке орай, бұл қате жауап. Жауабы Магаф клубының менеджері 14 шақырым жүгіріп шаршаған Фредерик Лордсты көлігіне отырғызып, төте жолмен 17 шақырымдай мәреге жақындатып тастаған. Қалған 10 шақырымды ғана өз еңбегімен жүгіріп жеңіске әділетсіз жеткен. Қабаттығына енді келесі кезеңнің сұрағына өтетін боламыз. Екінші кезең сұрағы. Әзірге есеп 1-0, алғашқы ұпай көрермендер тарапына жазылды. Жақсы, келесінде сұрақ бересіз міндетті түрде. Машинасына отырған. Ұяшық таңдалар екен. Бұл бізде 20-шы. Бәрімізге белгілі, кәріс тілінен аударғанда 3 жұлдыз деген мағынаны білдіретін осы бір компания тек электроникалық жабдықтар ғана емес. Сонымен қатар химиялық, ауыр өнеркәсіппен де сақтандыру ісімен де айналысады. Бұл атышулы компанияның тарихы күріш өндірісінен басталғаны туралы көп адам біле бермейді. Сіздерге жолданатын сауал әңгіме қай компания жайында? Уақыт кетті. 3 жұлдыз. Шолдос. Митсубиси. Жо, қандай нелер бар вообще? Күріштен бастап. Күріштен бастап. Күріш шол. Үш жолдыз. Митсубиси. Самсунг, Митсубиси. Машина. Митсубиси, Япония. Үш жолдыз. А Корея деп тұр ма? Корея деп. Корея, мен үш жолдызда. Үш жолдыз. LG? Subaru. LG? Subaru. Subaru, Япония. Япония. LG, сосын тағандай бар. LG, Sony. Panasonic. Олар Япония. Sony, Panasonic, бір компания. Япония. Атшу, күрші. Уақыт таяп қалды. Бір минут ой. Бір минут ой. Жоқ, көмегеш бір минут. Е, обсуждение жасын. Ерлік мырза, бұл сұраққа кім жауап береді? Қосымша бір минут берсеңіздер ойлануға. Олай болатын болса, қосымша уақытты сіздерге жолдаймыз. Сұрақты. Сұрақты қайталап оқысақ, бәрімізге белгілі. Кәріс тілінен аударғанда 3 жұлдыз деген мағынаны білдіретін осы бір компания тек электроникалық жабдықтар ғана емес. Сонымен қатар химиялық, ауыр өнеркәсіппен де сақтандыру ісімен де айналысады. Бұл атышулы компанияның тарихы күріш өндірісінен басталғаны туралы көп адам біле бермейді. Сауал, әңгіме қай компания жайында? Кәрістінен ол химиялық, мә, еще сақтандыру несі бар дейді? LG, басында Gold Star. Samsung? Gold Star. Samsung болу мүмкін бе? Жоқ,
Корей емес қой. Голстар деген бұл Белчик кезінде. Голстар. LG шығар. Samsung тек, Samsung емес. Тек қана... Үш жылдыз деген мағынасы LG-дің сонда Life's Good. Life's Good. Корей тілінен аударғанда. Жоқ, Life's Good демес, ол просто сол... Иә, мы көрдіңізді манағы ең оңай енінде де күнделікті пайдаланысты келді. Life's Good деген енді өмірге жақсы деген мағынада ғой, нағысын. Сақтандыру да бар ма екен? Бар. Samsung те сонда да? Химиядан, енді Корей енді көбінесе бәрі бүкіл компаниялар... Samsung дейік бәнді? Ристан бастады. Уақыт таяп қалды. Samsung үштен бастады бәрі. Да, Samsung дейік көрейік. Samsung емес. Уақыт таяп қалды. Ерлік мырза, бұл сұраққа кім жауап береді? Мен өзім жауап берейін. LG, либо Samsung. Құлағымыз сізде? Басқа. Біздер енді талқылау барысында екі... Нұсқаны тауып тұрқ, біреу LG, біреу Samsung деп. Бірақ сақтандыру, атышулы жаңағы өндіріс саласы бойын болғандықтан Samsung деп шештік. Жалпы өзіңіз қандай техниканы қолданасыз? Көбінесе Samsung-ты. Үйде де барлығында да, телефонда да. Керемет, олай болатын болса сіздің жауабыңызды қабылдадық. Бұл бізде бұл сұрақтың шешімі, жауабы. Бұл әрине сіз айтқандай Samsung компаниясы. Құттықтаймыз. Ендігі есеп 1-1. Олай болатын болса, капитан. Үшінші кезеңнің сұрағына тоқталсақ. Басқа жоқ қой Кореяда екен. Мәшінесі бар екен. Сақтандыру. Мәшіне бар олар. Сақтандыру. Бұл бізде 21-ші нөмірлі. Сұрақ болмақ. Кейбір адамдар Иерусалим қаласына келген кезде психикалық ауытқаушылықтың салдарынан өздерін әулие немесе пайғамбар сезініп кетеді екен. Бұл синдром Иерусалим синдромы деп аталады. Ендігі сұрақ, қалай ойлайсыз, бұл синдром қай дінді ұстанушыларда кездеспейді? Қай дінді дейді? Еврей, еврей? А, еврей деп ойбай. Өзім бе? Қай дінді ұстанушыларда кездеспейді? Кем кездеспейді? Ислам да? Енді сен соғым пайғамбар екен біледі бізді. Ол деген я... Қайсында кездеспейді деп, потому что сен бұл тұрсың ғой да исламды. Қабылдап пайғамбар танып білгеннен кейін. Как бы серік қосу деп саналынады ғой. Ширк қой есеп. Мынандай вариант бар ғой. Олар сол жерге именно соны сезіну үшін барады ғой. Мен қажылыққа барады. Мен қажымын деп айтып келеді. Жоқ, мысалға Түркістанға да барасың ғой, мысалға сөйлеп айтып, пайғамбардың мысалға сахабалармен бірге үнді нелерінде олар бармайды ол жаққа. Может, бармайтын нешені шығар. Жоқ, олар білмегесін үнділіктер, діндегілер сеніп кетуі мүмкін. Жоқ, буддизм емес, исламның өзі. Ислам деген уақыт таяп қалды. Сұрақты бір қайталап жіберсеңіз. Жауап өзім бересің бе? 20 секунд ұмытып қалып отыр ғой. Нормально. Сұрақты қайталап оқсақ. Кейбір адамдар Иерусалим қаласына келген кезде психикалық ауытқушылықтың салдарынан өздерін әулие немесе пайғамбар сезініп кетеді екен. Бұл синдром Иерусалим синдромы деп аталады. Қалай ойлайсыз, бұл синдром қай дінді ұстанушыларда кездеспейді? Ақылбек аға жауап береді осы сұраққа. Қай дінде кездеспейді? Қай? Енді бұл біздің ақылдасып шешкен ортақ пікіріміз бойынша бұл ислам дінін ұстанушыларда кездеспейді деп ойлап отырмыз. Себебі ислам дінін ұстанушы мұсылман халқы барлығы біледі Мұхаммед пайғамбардың соңғы пайғамбар екенін. Сондықтан мұсылман дініндегілер, ислам дініндегілер өздерін пайғамбар сезінбейді деген тұжырымға шешімге келіп отырмыз. Білім болғасын. Жауап қабылданды. Ақылбек аға, бұл нақты жауабыңыз ба? Нақты жауабымыз, иә. Ендеше біздің жауапқа кезек берелік. Сіздің атап өткен әрбір дүниеңіз негізге тұрарлық. Алайда бұл ислам діні емес, будда діні. Есеп көрермендерге ұласпақ, олай болатын болса 2-1 есебімен келесі кезеңге қарай жол тартатын боламыз. Жоқ, енді мысалы қажылыққа неге де барғанда адам өзін бұрында? Ә?
4-ші кезең сұрағына кезек беретін боламыз. Бізде тура мағынада сұрақ. Жақсы, келесі сұраққа жауап берейік. Жақсылап. Есепті теңестіруге орасан зор мүмкіндік болатын сұрақ. Бұл бізде 30-ші нөмірлі сұрақ болмақ. Тарихта соғыстар өте жиі кездеседі. Олардың себептері де, салдары да әртүрлі. Тарихтағы ең қысқа 38 минут соғыс болған. Сұрақ, бұл соғыс кімдердің арасында болған? Уақыт кетті. Паныс мұнау. 38 минут не. 38 минут не болды, 38 минут. 38 минут. Соғыстан іспе? Франция мен бірдеме дегенсіз бе? Ондай емес, ондай емес. Жолап тұрған емес. Австрия, Австрия. Ең қысқа соғыс. Ең қысқа соғыс. Жоқ, ең қысқа соғыс. Тілім ішінде тұр. Қай болады? Тілім ішінде тұр, есіме тұр. Қай елдер вообще, қай? Азия ма, Москва, Европа ма? Европа елдері ма? Жоқ, Африкада сияқты мен вообще. Африка, Африка, жоқ, Африка емес, Африкада. Австрия. Жері құрттай болса жауап алады. Жоқ, соғыс Европа екі елдің арасында ғой. Уақыт аяқталды, ерлік мырза. Бұл сұраққа кім жауап береді екен? Сұрақты қайталап жіберсеңіз. Тарихта соғыстар өте жиі кездеседі. Олардың себептері де, салдары да әртүрлі. Тарихтағы ең қысқа соғыс 38 минут болған. Сұрақ. Бұл соғыс кімдердің арасында болған? Тарихқа сүйене отырып бізде кім жауап берер екен? Олай болатын болса, құлағымыз Ақылбек мырзада. Сұрақтың жауабы? Сұрақтың жауабы Германия мен Австро-Венгрия деп отырмыз. Жауап қабылданды. Бұл соғыс... Африка елінде ол. Бұл соғыс ал енді сіз атап өткен жауапқа сәйкес келер ме екен? Бұл сұрақтың жауабы Англия мен Занзибар арасында болған соғыс екен. 38 минут қоласқан бұл соғыс. Африкада болды. Есеп 3-1 құрап отыр. Дәл қазір көрермендердің есеп ұпайы орасан зор деңгейде. Сіздерге жетуге әлі де мүмкіндік бар екенін еске салатын боламыз. Олай болатын болса, келесі 5-ші кезеңнің сұрағына кезек беретін боламыз. Бұл сұрақ сіздерге ұпай еселеуге ерекше мүмкін деп. Сол себепті бар күш жігерлеріңізді салыңыздар. Олар онда бармайды, қазақта Иерусалимға бармайды. Қауэнет құрды. Кәбіреуін айтқанда дейсін, да? Бұл бізде 26-шы сұрақ болмақ. Адамдар идентификация үшін саусақ іздерін пайдаланатыны бәрімізге мәлім. Ал сұрақ, иттерді идентификациялау олардың қай дене мүшесі арқылы жүзеге асуы мүмкін деп ойлайсыздар. Уақыт кетті. Уақыттан тыс жауап беріп олама? Әрине. Егер жауабыңыз дұрыс деген ойда болсаңыз, онда бұл сұрақтың жауабын ерлік мырза кім берер екен? Ильяр мырза жауап береді біздің топтан. Ильяр мырза, құлағымыз сізде. Бұның жауабы жаңағы мұрын, мұрынның қарашығы. Сонда бір-біріне сәйкес келмейді ешқайсы. Жауабыңыз дұрыс деген ойдасыз ба? Соңғы әрі нақты шешіміңіз бе? Мұрын. Олай болатын болса, жауабыңызды қабылдаймыз. Бұл әрине дұрыс жауап мұрын.
құттықтайтын боламыз. Соны айтам. Былай. Былай ма? Келесі кезең сұрағына жауап беруге дайынсыздар ма? Олай болатын болса, алтыншы кезең сұрағы. Ал, бисмилла, кеттік. Тенетен жауап. Бұл бізде номері 29-шы сұрақ. Өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызды. Айшылық алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Сұрақ. Өлең жолдарының авторы кім? Бізде уақыт кетті. Досрочно аламыз тағы да. Жауап дайын. Бай болатын болса, Ерлік Мырза, бұл сұраққа кім жауап береді? Ақылбек Мырза жауап береді. Топтан. Ақылбек Мырза, құлағымыз сізде бүгінгі ойында ерекше көзге түсіп отыр. Сұрақтың жауабы. Жолдарының жауабы. Ыбырай Алтынсарин. Соңғы әрі нақты шешіміңіз. Соңғы әрі нақты. Сенімді десеңізші. Қандай ақынды ұнатасыз, Ақылбек Мырза? Қандай ақындарды ұнатасыз? Қазақтың барлық ақындарын ұнатамыз. Олай болатын болса, сіз ұнататын қазақтың бар ақындарының ішіндегі бұл өлеңнің авторы сіз атап өткендей Ыбырай Алтынсарин. Керемет. Тағы да дұрыс жауап берді. Мінекей әне міне дегенше есеп 3-те 3-ке жетті. Енді келесі кезекте 7-ші кезеңге беретін боламыз. Бұл бізде номері 31-ші сұрақ. Қазақ хандығының астанасы Сығанақ қаласынан Түркістан қаласына қай ханның тұсында ауыстырылды? Сығанақ үмітсек. Сығанақтан Түркістанға ауыстырылды. Үмітсек кезде. Қазақ ханның. Сығанақ. Микрофон ата қалып. Сығанақтан Түркістанға ауысты. Енді Қасым ханнан басқа варианттар. Мен өздерім есіме түсе алмай отырмын. Қасым ханның несінде 1 миллионға дейін жетті. Ол кезде Астананы кетті мақсатында дейсіз. Бізде уақыт аяқталды. Ерлік Мырза, бұл сұраққа кім жауап береді? Бірметіміз аламыз ба? Залдан көрмейсіз. Сонымен біз тағы да қосымша мына 1 минутымыз бар ғой, соны аламыз. Олай болатын болса, сіздерге тағы да 1 минут мүмкіндікті жолдайтын боламыз. Қасым хан, Қасым ханның қасқа жолында. Төкеде Қайсымыз? Қасым. Не істер? Қасым. Енді Абылай хан кезінде Түркістан болды, да? Ол кезде Түркістан болды. Абылай хан кезінде Түркістан болды. Өзгерістер. Төке хан мен Қасым хан. Сұрақ бар деп айтсам болады ма? Ханнан болады. Енді бірінші басқа Қасым хан. Қасым деп аламыз, да? Уақыт аяқталды. Ерлік Мырза, бұл сұраққа сіздің тобыңыздан қай үміткер жауап береді? Бізде енді Ақылбек ағамыз жауап береді. Олай болатын болса, тарих кафедрасының оқытушысы Ақылбек ағамыз бұл сұраққа қалай жауап берер екен? Құлағымыз сізде. Жаңылмайтын жақ, таймайтын жақ. Ақылбек Мырза, біз сізді тыңдап тұрмыз. Жақсы, Қасым хан деп ойлаймыз. Жауапты қабылдаймыз.
Қазақ хандығының астанасы Сығанақ қаласынан Түркістан қаласына Алматыдан кірді. Қасым ханның емес, Есім ханның тұсында ауыстырылған екен. Өкінішке орай көрермендердің тарапына таңғыда бір ұпай қосылатын болады, есеп 4-3. Олай болатын болса келесі 7-ші кезеңнің сұрағына кезек береміз. Сондықтан деген айта беріңіз, ойларыңыз айта беріңіздер. Мені? Сен варианттарын айта беріңіздер. Айта берік. Есіне түсіп қалар. Есіне түсіп қалар. Тек қана бір адамның несіне қалар. Бір адамның несіне қалар. Өздерің айттар варианттарын айта беріңдер. Наушы, наушы. Бұл бізде номері 24-ші сұрақ болмақ. Қылаң, шаңқан, құбақан деп суретшілер бір жануардың түстерін ерекшелеп атаған. Сұрақ. Бұл қай жануар? Сұрақ қайталы жүрес, әтсімей қалдық. Қылаң, шаңқан, құбақан деп суретшілер бір жануардың түстерін ерекшелеп атаған. Сұрақ. Бұл қай жануар? Түстерін деп тұрға, қай жануардың түстерін? Жануар. Бас? Құба деген тұрға? Құба деген. Ақ құба. Құлан шаққан деген ел? Ел құлан шаққан деген. Жануар деген. Жануар. Құлан шаққан. Жоқында оны. Құбақан. Құлан. Құлан дейді? Құлан. Құланға құжыртты өйті өлі? Құлан. Жануар. Құбақан. Құйларды тұрып қолдан түсті. Жоқ. Бота, бота, несі, түйе, бота. Бота, бота, түйе. Түйе жануарына қатысты айту мүмкін бе? Олар түстері сондай болу мүмкін бе? Бізде тағы бір минут уақытымыз бар. Екіда сұра ішінде, да? Уақыт аяқталды, Ерлік Мырза. Бұл сұраққа сіздің топтан кім жауап береді? Зияткерден алып. Олай болатын болса, зияткерлік көмек. Бір сұрағыңызды қайтып оқы жөрсеңіз. Сұрақты қайталып оқытын болсақ, қылаң, шаңқан, құбақан деп суретшілер бір жануардың түстерін ерекшелеп атаған. Сұрақ, бұл қай жануар? Қылаң, шаңқан, құбақан. Уақыт кетті. Қылаң қаққан деген. Қылаң. Шаңқан, шаңқан, құбақан. Шаңқан, шаңқан, құбақан. Құбақан. Бұл ұпай теңестіруге өте ерекше мүмкіндік болмақ. Налдейді қайтып түсінде жүрсіз. Не дейсіз? Мен үшін тұрмын. Алдыңғы. Құлан-құлан. Егер неден келетін болса? Егер өлің жолдарынан келетін болса, құлагерде онда жылқы дегенде. Уақыт аяқталды, Ерлік Мырза. Бұл сұрақтың жауабы зияткерлердің көмегімен шешілді ме екен? Жылқы дейміз. Жылқы, өзің жауап. Ерлік Мырза, құлағымыз сізде, бұл сұраққа кім жауап береді? Біздің топтан жауап беретін Арнұр Мырза. Енді сіздер ақылдаса келе, жаңағы зияткер тұран көрігіндермен ақылдаса келе, екі вариант болды сол. Бірі деген жылқы, енді қазақ әулет жылқын ерекше сипаттаған. Екіншісі бота, түйен баласы. Енді ботаның да көзінің түсі ерекше де сипаттайды. Құл ақылдаса келе, соңғары нақты жауабыңыз ба? Иә, нақты жауабыңыз. Олай болатын болса, жауабыңызды қабылдаймыз. Суретшілер қылаң, шаңқан, құбақан деп ерекшелеп атаған жануар, бұл қазақтың кие тұтқан жануары.
Жылқышаны бар болады. Керемет есеп 4-4-ті құрады. Ал енді екеуі. Келесі 9-шы кезеңнің сұрағына кезек беретін боламыз. Ал жеңілдіксі жеңіл сұрақтар келістігін сендеміз. Бісміллә. Қосы бас. Я білейті сұрақ берісі. Жерма сегізінші номерлі сұрақ. Бұл бізде Блиц. Ерлік мырзам. Кім жауап береді? Бастадыңыз соңына дейін. Ештеңе түйт. Бізден Блиц сұрақ бойынша Ақылбек мырза жауап береді. Қалғандарымыз группа поддержка жасаймыз. Олай болатын болса, Ақылбек мырза үстел үстінде қалады, ал қалған қатысушылар бас. Сәттілік. Біз сізге сенеміз. Алғашқа, биологияда бұл паразит, көзге зорға көрінер, информатикада өлшем бірлік, ақпаратты өлшер. Жауабы? Жауап бит. Соңғары нақты шешіміңіз бе? Әрине. Олай болатын болса жауабыңызда қабылдаймыз. Бұл, сіз атап өткендей, әрине бит. Первый. Блиттің келесі кезеңі. Өзі арық, сөзі әріп. Бұл не болады екен? Ақылбек мырза. Өзі арық, сөзі әріп. Өзі әріпті. Деп мырза, сіздің жауабыңыз. Айталап өтейін. Өзі арық, сөзі әріп. Бұл Ақылбек мырза жауабы сонымен қандай болады екен? Құлағымыз сізде Ақылбек мырза. Қалам деп жүріп. Жауабыңызды қабылдаймыз. Бұл өзі арық болғанымен сөзін әріп болып шығаратын әрине қалам. Жауабыңыз өте орынды. Ал Блиц кезеңінің соңғы сұрағы мұздай мөлдір жұмыртқа жарық берер ымыртта. Жауабыңызды қабылдаймыз. Бұл сізге жарық бергенмен өзі жұмыртқа тектес. Сіз атап өткендей әрине электр шама. Есеп 5-4-ті құрады. Әзірге қойсыздерде. Керемет. Ордарыңызға жайғасқаныңыздар, келесі кезең сауалына кезек береміз. Музыкалық сұрақтар болды сенет арасында да. Бұл бізде номері 23-ші сұрақ. Бұл
ерлік мұрзаң сап отырған музыкалық сұрақ болмақ, мән беріп тыңдаңыздар. Қай күй? Әмінет. Бақыт кетті. Бізде бұл сұраққа арамыздағы аруымыз Әмінет жауап береді. Сегде музыкан жауап береді. Бұл сұраққа сонымен... Біздің жауымыз Ұлытаудың орындауындағы Төроғыл. Күйе. Әмінет, тағы да ойлан көріңіз. Бұл сұрақтың жауабы осы болуы мүмкін бе? Олай болатын болса, нақты жауабыңызды қабылдаймыз. Бұл күй. Сіз атап өткенде көрі ұғылы мүйе. Я, мінекей, осымен 6-да 4 есетімен білімділер додасы ойынының жазғы маусымында қалғашқы ойынында. Ерлік мырзаның тобы 6-да 4 есепмен жеңіске жетті. Шын жүректен құттықтайтын болыңыз. Бұлай, бәрі қайтурайықшы, бәрі екіш. Қайықсты күндерде жолыққанша, білімділер додасын қарауды ұмытпаңыз. Білімдер додасының кезекті сайысы өз мәресіне жетті. Қалған топтардың ойынын келесі аптада көре алатын боласыздар. Эфирде жүздескенше.